Бүгін Астанада мемлекеттік хатшы Марат Тәжиннің қатысуымен Қазақстан халқы ассамблеясы кеңесінің кеңейтілген отырысы өтеді. Бұл туралы ассамблеяның баспасөз қызметі хабарлады. Онда елбасының Қазақстан 2050 стратегиясы қалыптасқан мемлекеттің жаңа саяси бағытты атты жолдауын жүзеге асыру мәселелері талқыланып, Қазақстан халқы ассамблеясы мен этномәдени бірлестіктер қызметінің қорытындысы бірқатар ұйымдастырушылық шаралар қаралады. Кеңес жұмысына президент әкімшілігінің басшылығы, парламент депутаттары, Астана және Алматы қаласының облыстардың әкімдері, этномәдени бірлестіктердің аймақтық ассамблеялар хатшылықтарының жетекшілері қатысады.